Сәлем достар, бүгін біз қызыл ірімшік қосылған қоспа дайындайтын боламыз. Бізге керегі печенье, тары, қант, қызыл ірімшік, ерітілген сары май. Сіздерге үйде қарапайым түрде жасалатын қоспаның түрін көрсетемін. Бірінші осылай печеньемізді ұнтақтап үгітіп аламыз. Блендердің көмегінсіз осылай салфанға салып ұнтақтатсақ болады. Артынша қызыл ірімшігімізді осылайша ұнтақтаймыз. Қызыл ірімшігімізді осылайша жақсылап ұнтақтап аламыз. Ұнтақталғаннан кейін жәнегі печеньеміздің үстіне салып, міне менде еще тары, дайын тары қуырылған. Оның үстіне мөлшермен қантымызды саламыз. Көп қант салмаймыз, өйткені қызыл ірімшігіміз өзі тәтті. Осылайша жақсылап араластырып алып, үстіне ерітілген сары майымызды құямыз. Араластырып, жақсылап араластырып аламыз. Осылайша қолмен араластырып, бір-бірімен бірігіп, жақсы сіңу үшін. Енді өзіміздің қалауымыз бойынша енді формаға келтіреміз. Мен осылай домалақтадым. Және де әртүрлі форманың көмегінде қолдануға болады. Мына жерде мен жүрекше тәрізді форманы, жұлдыз тәрізді форманы қолдандым. Достар, сіздер де осы рецепт бойынша жасап көріңіздер. Сіздерге 100% ұнайды деген ойдамын. Өйткені осы қоспаны дәмін татып көрсеңіздер, өте керемет дәмді болып шығады. Енді қоспамыз өзінің формасын ұстап тұру үшін тоңазытқышқа 1-2 сағатқа қойып қоямыз. Міне біздің ірімшік қосылған қоспамыз дайын болды. Егер де сіздер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.